Көктемгі су тасқынына тас түйін дайындық қажет. Ерте қамдану жұмыстарына кіріскен төтенше жағдайлар департаменті журналистермен брифинг өткізді. Онда алда атқарылатын қауіпсіздік шаралары жайында сөз болды. Толығырақ тілші сюжетінде. Көктем мезгілі жақындаған сайын табиғаттың тосын мінезінен тосырқайтынымыз анық. Күн райының жылы қабақ танытуы алаңдатуды арттырады. Сақтықта қорлық жоқ дейтін төтенше жағдайлар департаменті мамандары да мұндай келеңсіз жағдайларды болдырмау үшін алдағы сақтық шараларын баяндады. Мамандардың айтуынша тасқын судың алдын алу мақсатында 2018 жылдың жаз-күз мезгілінде 26,5 шақырым қорғаныс дуалы, 26,9 шақырым қолданыстағы бөгеттер тұрғызылып, 30 километрден астам су тасқыны қаупі бар өзен арналарында жағалаулар бекітілген. Сондай-ақ барлық аудандарда қажетті инертті материалдар мен техникалық құралдар дайындалды. 33 елді мекенде су тасу қаупі бар. Мамандар бұл аймақтарды ерекше қадағалап отыр. Қазгидромет филиалының айтуы бойынша облыс бойынша бүкіл өзендерде қардағы судың қоры нормаға сәйкес не нормадан төмен. Тек қана Нұра өзенінің бойында 55%-ға нормадан 55%-ға нормадан жоғары болып тұр, я нормадан жоғары болып тұр. Ол өзеннің бойындағы орналасқан бүкіл елді мекендер бізге мәлім, бізге жаңағы мәліметіміз бойынша анықталған болатын. Журналистермен кездесу барысында төтенше жағдайлар департаменті аймақтағы өрт қауіпсіздігі жұмыстарымен де таныстырды. Жылу маусымы басталғалы осы күнге дейін 640 өрт тіркелген. Оның ішінде 431-і тұрғын үйлерде орын алған. Апат кезінде 17 адам қаза болған, 5 адам улы газ құрбаны болған. Өрт профилактикалық жұмыстары нәтижесінде жылыту кезеңінен бастап 50 мыңнан астам адам аула аралау шаралары жүргізілген. Мы рекомендуем всем жителям. Біз барлық жер үйде от пеш жағатын тұрғындарға қауіпсіздік сақтық шараларын сақтауын сұраймыз. Барлықтарыңызға дабыл қаққыш жүйе орнатуларыңызға кеңес береміз. Ол бағасы жағынан да өте арзан. Өрт бола қалған жағдайда олар уақытылы бірден белгі береді. Алдағы уақытта су тасқыны мен өрт қауіпсіздіктерін алдын алу мақсатында 26-27 ақпан аралығында төтенше жағдайлар департаменті көктем 2019 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу тексеру жұмыстарын жүргізеді. Жаннұр Сүндетұлы, Рустам Бараев, Николай Шевелев, 5-арна.